Сәлем достар, бүгін сіздермен 2023 жылдың екінші жарты жылдығына отчет тапсырамыз. Бұл отчет 910 формалы упрощенка режиміндегі кәсіпкерлерге арналады. Отчет тапсырмас бұрын бізге қажетті құжаттар, доход, яғни екінші жарты жылдықтағы толық 6 айды қамтитын общий доход қажет, және де әлеуметтік төлемдердің анықтамалары, зейнетақы төлемі, әлеуметтік төлем, медициналық сақтандыру төлемінің анықтамалары. Бұл анықтамаларды егов порталынан ала аласыздар. Егер қалай алу қажет екенін білмесеңіздер, онда каналда толық нұсқаулық бар. Келесі кезекте қажетті құжаттар бұл ИП тіркелген аудан және де кәсіпкердің тіркелген ауданы анықтау керек. Ол үшін біз кабинетке кіреміз және де сервисы бөліміндегі регистрационный данныйға барамыз. Енді мұнда маңызды нәрсе, бұл жердегі дата біз кіріп тұрған датамен ауысуы қажет. Оны ауыстыру үшін запросить данные батырмасын басамыз. Окей, және де проверить статус запроса дейміз. Мұндағы дата біз кіріп тұрған датамен ауысқаннан соң біз төменге қарай 9-шы графаға барамыз. Мұнда по месту нахождения ИП және по месту жительства дегенге мән береміз. Яғни ИП тіркелген ауданда, кәсіпкердің тіркелген ауданы да бір жерде екен. Сонымен анықтап алдық. Келесі кезекте біз BIN аппаратына енгізетін УГД-ның кодын анықтаймыз. Ол үшін кәсіпкерлік толық қай жерде тіркелген, соны көруіміз керек. Яғни жоғарыға қарай жылжытамыз, 4-ші жолаққа барамыз. Адрес местонахождения ИП, яғни Астана қаласында, Алматы районында тіркелген. Егер де сіздердің кәсіпкерліктеріңіз қалада немесе қаланың аудандарында тіркелсе, онда BIN аппаратын енгізбесеңіз болады. Ал егер сіздердің кәсіпкерліктеріңіз ауылды жерде тіркелсе, онда сіздің ауылыңызда әкімшілік болса, өзіңіздің ауылыңыздың УГД-сының кодын енгізесіз. Ал егер сіз кішігірім ауылда тұрып, жанындағы ауылға қарасты әкімшілікке қарайтын болсаңыздар, онда сол жаныңыздағы ауылдың әкімшілік орналасқан жерінің BIN аппаратын, яғни УГД кодын енгізетін боласыз. Сонымен бұл BIN аппараты түсінікті болды деген ойдамын. Енді біз отчет тапсырамыз. Ол үшін настройки бөліміндегі настройка списка формға барамыз. 2023 жылды таңдаймыз. Және 910-шы упрощенная декларация дегенді таңдаймыз. Отчет тапсыру графасы ашылды. Мұнда өзіңіздің данныйларыңыз шығып тұрады. Енді біз 3-ші жолақтан бастап толтырамыз. Полугодие деген жерге қай жарты жылдықта толтырасыз, соны енгізесіз. Яғни 2 дейміз. Және де 4-ші жолақта бухгалтерлік учетты қажет ете ма, етпей ма, соны белгілейміз. Не ведет. Единый платеж бұл 2024-тен басталады. Оған мән бермейміз. Және де 6-шы жолақта вид декларации. Тағы да толық түсіндіре кетейін. Вид декларация егер первоначальный белгілейміз. Егер де сіздер 2023 жылдың екінші жарты жылдығындағы кез келген айлардың бірінде, яғни ИП ашатын болсаңыздар, мысалы, июль айы мен 31 декабрь айының арасында сіздер жеке кәсіпкерлік ашылатын болса, онда сіз первоначальный деп белгілейсіз. Ал егер сіздерде 2022 немесе 2021 немесе 2023-тің бірінші жарты жылдығында ашылатын болса, онда очередная. Ал егер де сіздер қосымша цифраларды, яғни доходтарды немесе басқа да ұмытып кеткен жағдайда, онда дополнительная болады. Яғни қосымша қосу үшін немесе азайту үшін қателескен жағдайда осы дополнительный декларацияны қолданасыздар. Сонымен дополнительное по уведомлению бұл бізде уведомление келген жағдайда, көбінде камеральный контроль келген жағдайда қолданылады. Ликвидационный ол барлығы білетіндей жабуға жіберетін кезде қолданылады. Сонымен бұл кәсіпкерлік 2022-де ашылған, сол себепті очередная деп белгілейміз. Енді резидент, не резидент дегенге тоқтала кетсек, егер сіз Қазақстан азаматы болсаңыз, резидент деп белгілейміз. Ал егер Қазақстан азаматы болмасаңыз, не резидент деп белгілейміз. Сонымен Мұндағы енді 910.0001 графасына келеміз. Бұл жерде доход. Сіздерде
осы екінші жарты жылдықта қандай доход болды, сол доходтың жалпы, яғни общий доходын енгізесіздер. Бұл кәсіпкерлікте 51 миллион 131 мың 579 тиын болған екен. Сонымен біз енгіздік. Енді мұнда А деген вариантта сізде безналичный, яғни карта арқылы доход түссе, сол жерге картадан түскен төлемдерді, яғни доходтарды жазасыздар. Қалғандарын барлығын мен алдыңғы видеоларда түсіндірген болатынмын. Енді төменге қарай жылжытамыз. Сонымен 910.0010 графасына тоқталайық. Бұл жерде социальный отчислениенің доходы, бізде 2023 жылы максималды доход бар, минималды доход бар. Яғни максималды доход бұл 490 мың болса, ал минималды доход бұл 70 мың теңге. Енді оны біз кәсіпкер минималды төлеммен төлеген ба, әлде максималды төлеммен төлеген ба, оны анықтау үшін жаңа айтып өткенімдей біз әлеуметтік анықтамаларға барамыз. Яғни мұндағы әлеуметтік төлемнің анықтамасын қараймыз. Міне байқап тұрғандарыңыздай, бұл социальный отчислениенің анықтамасы 7-ші айда 2450, және де 8-ші айды көрейік. 8-ші айда тоже 9-ші ай 2450, және де 10-ші айда 2450, міне 11-12. Сонымен бұл кәсіпкер барлық айларға минималды төлеммен төлем жасаған екен. Енді біз мұнда минималды төлемнің доходын енгіземіз, ол бізде 70 мың, 70 мың деп барлық айларға 70 мыңды көрсетіп шығамыз. Мінекей барлығына 70 мыңнан минималды доходпен көрсетіп шықтық. Енді келесі кезекте екінші страницаға барамыз. Екінші страницада міне мұнда 2450 барлық 6 айға 2450 теңгеден шықты автоматым. Енді 910.0012 графасы бұл жерде пенсионный взнос, яғни доходы. Ол үшін біз тағы да анықтамаға барамыз. Анықтамаға барамыз, мінекей 2023 7-ші айда 7 мың, 8-ші айда 7 мың, және де қалған айларды толық көріп шығайық. Міне 8, 11-ші, 9-ші ай, 10-ші ай, 11, 12. Барлық айларға тоже минималды доходпен төлем жасаған. Яғни 70 мыңның 10%-нен төлем жасаған. Солайша барлық айларға біз 70 мыңды енгіземіз. Енгізіп алдық. Енді келесі кезекте бізде мұнда 910.0014 бұл жаңағы бізге қазірге қажеті жоқ. 0 қойып кетейік барлық айларға. Сосын төменге қарай жылжытамыз. Енді бұл кезде бізде медициналық сақтандыруды төлеген бе, төлемеген бе, оны да қарап шығайық. 7-ші айдан бастап, міне период деген жерге қараймыз. Міне 7-ші ай өзінің аты жөні шығып тұру керек, немесе иіні шығып тұру керек. Міне 7-ші ай төлеген, 8-ші ай төлеген, және де жоғарыға қарай жылжытайық. 9-ші ай мінеки төлеген, 10-ші ай төлеген, 11-ші ай және 12-ші ай. Барлық айларға медициналық сақтандыру төлеп шыққан, мұна плюсты басып, төлемдердің барлығын отырғызамыз. Сонымен біз екінші страницаны толтырып алдық, мұқият тағы да мән беріп тексеріп шығамыз. Келесі кезекте біз 4-ші страницаға барамыз. 3-ші страница бұл бізде жұмысшылар үшін толтырылады. Енді мұнда бізге қажетті графа, яғни бин аппараты. Мен жаңа айтып өткенімдей, бин аппараты жеке кәсіпкерлік қай жерде тіркелген, соның үгіді номерін енгіземіз. Бұл жерде Алматинский район, Астана қаласы бойынша
Мұнда Алматинский район деп жазсаңыздар да болады, немесе УГД-ны енгізсеңіздер де болады. Міне 6202 найти. Қараңыздар, міне Нұр-Сұлтан қаласы, Алматы ауданы бойынша. Осылайша үстінен басамыз, выбрать дейміз. Сосын төменге қарай жылжытамыз. Мұнда код органа государственных доходов по месту нахождения. Яғни бұл бізде ИП тіркелген аудан. ИП тіркелген аудан 6202. Міне Алматинский район. Енді мұндағы код органа государственных доходов по месту жительства. Яғни бұл кәсіпкердің тіркелген ауданы. Қателеспейміз. 6202. Алматинский район. Выбрать. Сонымен біз барлығын енгізіп толтырып алдық. Енді жоғарыға қарай жылжытып, мұнда қателік бар ма, жоқ па, соны тексереміз. Проверить заполнение. Ошибок нет. Ешқандай ошибок жоқ екен. Окей. Отчеттың барлығы толық дұрыс екеніне көзімізді жеткізіп алғаннан соң отправить в УГД дегенді таңдап, окей батырмасын басып, мұнда РЦ-мен қол қоятын боламыз. Яғни ЭЦП ключтың РЦ вариантын таңдап қол қоямыз. Сонымен достар, отправка успешно завершена болды. Окей. Отчетты тапсырдық. Енді ол отчет отырды ма, отырмады ма, қайдан білеміз? Мұнда формы налоговой отчетности бөліміндегі журнал формға барамыз. Төменге қарай жылжытып, найти батырмасын басамыз. Мінекей біздің тапсырған отчет, яғни обрабатывается в СУЛС деп тұр. Бұл отчет разнесена болу керек. Сонымен күтеміз, барлығы дұрыс, яғни біраз уақытта бұл отчет разнесена болып отырады. Өйткені қазіргі таңда бізде көп кәсіпкерлер уақыт таяғанда отчет тапсырып жатыр, сол себепті базаның жұмысы өте баяу болып жатыр. Сонымен назар салып тыңдағандарыңызға рахмет. Каналға міндетті түрде тіркеліп алыңыздар. Осындай құнды ақпараттарды әрдайым сіздермен бөлісіп отырамын. Лайк, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Егер де сіздерге осындай ИП және ЕГОВ және арест бойынша қызметтер қажет болса, төменге номер қалдырып кетемін, немесе описанияға қалдырып кетемін. Сол жерден номерім арқылы хабарласып маған жазсаңыздар болады.